Мен якта ши кайда, бирөө кайда. Мынау карьер стрельбищенин касындагы. Мен як уже жаңа Ернар дегендин жери, булай карай бул айналат мен болсо. Энди ояк менен жайып жүрүм го мен. Сен каяктан жаятсың? Айналайын турат. Мен айтам. Жок, мына жерлер. Мына жакта берилмесе, бизден айтып кетесиң дагы. Эге айналдыр керек го жайылышка. Мал сүт. Мен булай карай чыгармайтын болсо, булай карай. Мен аны жай алмайм. Мына жерден. Каргалы кайда? Каргалы. Өзүн каргалы. Каргалы мен мунанын бою го мен. Малды жайматты биринчиби, жаятын жерге бир жол менен барат, бир жол менен келет. Мына бутак, мына. Мына бутак, мына каргалада, мына жакта каргалы, энди каргалы деген мына жакта го, пригород, солун ичи, баары мына жакта. Жок, мына жагылайды го, мына, мына мына жак жагылайды. Вышка кайсы? Вышкиген суу арабыз биздер. Украинке келип кулайды. Пригородный нелерин мына жакта го, каргалардын го, мына жакта. Мына өздөрүнө эл мекенге берилген жерлер бар го, жок, жок, бул өтүргөн. Жок, сонун баарын алып койгон го. Өтүргөн керме го. Баары алынып болду. Типтен бул жакта жер жок артык. Мына балага ренжи сиырды бир жол менен барып айдап барата айдап келесиз бакпайт деп ренжийт болсо ул бакпаганда каякка багат болсо стрельбище сосын мына пригородныйдын баягы отделение нелер бар го бир каякка багам деп ия ия таштаган пригородныйдын ана бул жерде сатып алган бирөөлөр сояк нетүү керек жок ул жерлерди сатып алган деп тур жер жылдан жылга азып келатыр э билесиңдер азып турган мына жер вообще жарамсыз былай айткан кезде жарамсыз жер сыймайды өріске вообще келмейтін жер былай айткан кезде кезіп тастаған камаздар былай түсінесің ба мен сіз аға мен сіздің алдыңызға екі рет бардым техника мен жаңағы нелер военныйлер де өтеді былай да былай есіңіз алматы әкімшілігінде заңсыз ғой иә иә мен сіздің алдыңызға екі рет бардым сіз мына жердегі маған жерді бердіңіз мен сізге қайтып барып айттым аға дедім мына жерде мал жайылмақ түгіл адам жүретін жер жоқ мына жердің бәрі мусор жоқ мен ол жерді беретін менде ондай не жоқ жоқ сіз просто пригородке жұмсадыңыз пригородтың жері мына базының орны деп иә сол жерге бардым сол орысқа сосын сол жерді мен барып қарадым дұрыс па барсам мына жерде базының орны тұр мына жердің бәрі мусор иә мына жерде мал жайылмақ түгіл адам жаяу аяғын басып жүре алмайды баяғыда осы президентіміз айтты ғой екі бас мал алыңдар деп соны пайдаланыңдар деп а біз сіздерден иә шөп иә жем иә не жер сұрап отырған жоқпыз каждый үйімізге бізге мына ақжардың өрісін неге мына өрісті неге қысқартып тастадыңдар деймін мына жерді айтып отырсыз сіз мына жерді ертең келіңдер жақсы шықсын мына жерден мал аузына тістейтін шөп тауып алсаңдар онда айтыңдар мынада жайылым жоқ біздің жайылымымыз міне мына жерде объездной траст бар объездной трасттан өтіп кетеміз адамдар бар ғой бас істейтін адамдар ғой алып тұрған мына мына алса алмаймын ба мына жерді негізі ақыр жерді тастатты тайдыны міне қарғалыны тауып берші қарғалының бойына жайдейсіз қарғалы қайда міне қарғалы міне қараңыз мына жерде мосты бар дейік мынау қарғалы дейік мына жерде мосты бар міне пригород өтеді мына жағынан мына жағынан украинка өтеді мына жағынан ақжар өтеді мына жерге келеді а сіздер міне жерді бердіңіздер мына жерден огородқа дұрыс па огородқа бердіңіз огород жағалай айтайын айтайын сен айқайлама біріншіден мен айқайлап жатқаным екіншіден мен сығанау емес екіншіден екіншіден мен ешкімге жер берген жоқпын олай айтты мен саған да берген жоқпын жерді маған керек емес олай айтты маған керек емес олай айтты ешкімге келіп тұрсыз мен келіп тұрмын өкіл болып келіп тұрсыз түсіндіріп айтып жатыр ғой енді нені түсіндіріп айтып бізді түсіндіріп айтып түсіндіріп айтып бізді тыңдасайшы сізде оны тыңдағанша неге халық тыңдамайды халықты тыңдап тұрмыз міне малдың өтетін жері деп тұрық қой мынау су міне суды қарғалының бойы мына жерде огородқа жер берілген иә дұрыс па мына жерден біздің пригородтың малы өтеді украинканың да малы өтеді именно мына жерде огородқа жер жатыр а сол огородтың жерін қоршамаған неге сол қоршамайды а келеді міне мынаның малын атады келеді ананың малын атады бәрінің малы атылып шықты а соны бізге келеді участковой малыңыз жүрсе ана жерде сізге штраф дейді штраф толтыру керек дейді а неге соған толтырмайсыздар сіздер қалай салды кімге деді сол участковойлар қалай салды давай бір жерден екінші неге көшпесеңші мен көшіп осы жерді әркім өзінің еңбектерін егіп жатыр ол заңдастырып алған жерлер не істейдіңіз біздер айтып отқан себебімізді айтайын иә мына огород не үшін айтылды мына огородқа қысым жасалып тұрғасын жерде мына ашық алаң мынаның ішінде мал лакомство ғой қарбыз өседі не өседі мал өткісі келеді соған неге тентіреп мына жаққа қашады түсінесіз ба неге огородты айтып отыр неге огородты айтып отыр тентіреп мына жаққа қашады мына адам бар ғой мына жер әкіммен қорқытады бір мына жерде участковыймен қорқытады екі үшіншіде қару қолданады үш түсінесіз ба ол бес бірдей емес қару қолданып жатса заң жүзінде міне осы баланың тұрмысы талай мен үндемей тұрған адаммын ғой үндемей осы күнге дейін ештеңе естіген жоқ үндемей потому что кінәсін былай қарап отырсаң ол қоршап отыру керек еді
ол сіз деген. Лайк енді мен маған сүртпесеңіз, Максиге сүртпесеңіз, мен тұра тұрайын онда. Ол қорша деп, сіз қорша деп оған не талмайсыз, өзіңіз болсаңыз да агородта. Ол агородты қорша, ол заңды жері ме, шекарасы бар. Ол я, ол деген ол жаңағы участко, чакра ма, айыппұл сала ма, ол енді ол заңды ғой, бақшаға айыппұл қоршау тиіс. Заңды айыппұл. Заң айыппұл. Ол айтады, мен бір жыл үш жылы қоршай алмаймын. Азаматтан кейін қоршайын. Азаматтар. Бірақ ол деген негізінде, ол негізінде ол деген. Кім әділбек, давайте енді. Қалай, қандай? Аға, сен шешілмейтін болса кете бер. Шеше алмайтын болса кете бер. Қандай шешілмейтін болса? Қандай деген? Варианттарды шешілмейтін. Вариант жаңағы менің. Вариант жаңа айтып отыр енді.